жаз келсе болды қоғамда темір жол жолаушыларының тасымалына қатысты шағымда да көбейеді жылда қайталанатын жағдай темір жол жолаушылары тасымалы сапасының төмендігі сын көтермейді себебі жолаушылар құрамының көп бөлігі кеңес заманының мұрасы жыл сайын біз вагондар паркін жаңарту мәселесін көтеріп келеміз көптеген уәделер бар бірақ іс жүзінде жоспарланған қарқындар сақталмайды қазіргі уақытта темір жол құрамының кемінде 60% проценті тозған пайдалануға жарамайды ал министрлік қазақстан темір жолы вагондары паркін түбегейлі жаңартуды екі мың жылға жоспарлап отыр екен осы орайда келесі шайтты ескерген жөн деп есептейміз ұлттық компания тоқсан жетінші жылы құрылды яғни жиырма жыл күткеніміз аздай енді тағы да жеті жыл күтуіміз керек күткен үмітіміздің ақталатынына вагондар паркін жаңарту жұмысы тиімді болатынына сеніміміз аз екі жылы қалған вагондар ескіріп теміржол құрамы паркінің тозуы сексен процентте асып кетпейтініне кімге біл. одан қалса кондиционер істемейтін терезелер ашылмайтын қабырғасында қоңыздары жүретін қазіргі уақытта тозығы жеткен вагондарға жаз мезгілінде билет сатып алу арман болды жаз бойы аманат партиясына шағымданған азаматтардың санының есебі жоқ оған қоса халықтың жан әлеуметтік желіден де әбден ал сәті түсіп билет тапқан бақытты жандарды вагон ішіндегі нағыз масқара күтіп тұр билеттер тапшылығымен қатар билет бағасының қымбатшылығын да көріп отырмыз олар әртүрлі мобильді қосымшаларда сатып алу кезінде ерекшеленеді ресми беттерде тапшы маршруттарға билеттерді сатып алу кезінде тек жоғарғы орындар қолжетімді бұл жыл сайынғы теміржол билеттері құнын субсидиялауға қомақты қаражат бөлінуіне қарамастан орын алып отыр құрметті әлихан асханұлы жыл сайын біз азаматтарыңыздың ішкі туризмге деген қызығушылығын артып келе жатқанын көріп отырмыз негізгі тур маршруттардағы жолаушылар ағынын басқаруға қатысты бізге стратегиялық жоспар қажет сол себепті депутаттық сауалда көтерілген мәселелерді жан жақты зерттелеп зерделеп теміржол тасымалы мәселесін түбегейлі шешуді сұраймыз бұл жай ғана бір депутаттың сауалы емес бір өңірден екінші өңірге жаз бойы жете алмаған мыңдаған азаматтардың аманаты жылына 24 төрт миллиардтан астам тікелей субсидия алатын ұлттық компанияның жұмысын ретке келтіретін уақыт жетті